Елордада 7-ші сынып оқушысы 12-ші қабаттан секіріп ажал құшты. Қайғылы жағдай Триумф Астана деп аталатын көп қабатты тұрғын үй кешенінде болған. 2-ші ауысымда оқитын бала мектепке бармай тура өзі тұратын қабаттың балконынан секірген. Суицид себебін әріптесі Майжан Шамшидин анықтап көрген еді. Құдай басқа салмасын, Астананың басты символына айналған дәл осы тұрғын үй кешенінің 12-ші қабатынан күні кеше сағат 2-лер шамасында 14 жасар жас өспірім секіріп кеткен. Бірден жан тәсілім еткен бала дәл сол қабатта тұрыпты, қазір айналада мүлгіген тыныштық орнаған. Осы үйдің тұрғындары бар, басқа да адамдар бар, дүкен қызметкерлері бар, барлығының айтары бір: сыртқа шығуға қорқып қалдық, үрейленіп қалдық деп отыр. Қайғылы жағдайды бірінші болып осы үйдің консьержі байқаған. Даладағы абыр-сабырды көзі шалған ол бірден жүгіріп шығыпты. Сөзінше, бұл отбасы Триумф Астана тұрғын үй кешеніне 3 ай бұрын көшіп келген. Ата-анасы сондай ізетті жылы жүзді деп отыр. Маған өзіміздің қыздар звондады. Сіздің секциядан бала құлады. Мен мүмкін емес деп жүгіріп шығып қарасам, жатыр екен. Қазір баланың өліміне қатысты WhatsApp мессенджерінде түрлі қауесеттер тарап кеткен. Жас өспірім мектепте қатарластарынан теперіш көрді деген нұсқаға жұрттың басым бөлігі илануда. Өмірден баз кешіп 12-ші қабаттан секіруіне сол себеп болуы мүмкін. Ал мектеп басшылығы болса, суицидке барған баланың мінез құлық күнделікті дағдыларынан еш теріс әрекет байқамадық деп отыр. Ұстаздар қауымы тек буллингті атай көрмеңіз деп білім ордаларына шаң жуытпады. Бала сабақтан қалмайтын, кәдімгі барлық балалар сияқты сабаққа қатысатын, оқитын мүмкіндігінше. Мен енді айта алмаймын, ол озат оқушы еді, белсенді еді деп айта алмаймын. Жалпы барлық балалар сияқты сабаққа келіп, оқып, сабақтан қалмайтын бала. Сыныптастарының айтуы бойынша жанда балалар болмаған. Балалар бізде 2-ші ауысым сағат 2-де басталады. Сынып мектепте болды, сабақта болды. Айналдырған 3 жылдың ішінде бұл мектепте 2-ші бала осындай көп қабатты үйден секіріп кеткен. Екеуі де 7-ші сынып оқушылары. Суицидтің себебі әлі күнге дейін анықталмаған. Қазір құзырлы органдар тергеп тексеру амалдарын бастап кетті. Алдын ала ақпарат бойынша ол үйдің терезесінен құлап кеткен. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 105-ші бабы 3-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Орын алған оқиғаның мән-жайы анықталуда. Өз өмірін оп-оңай қатерге тігу жастар арасында үйреншікті құбылысқа айналып бара жатыр деп депутаттар да алаңдаулы. Сондықтан оқу орындарында тәртіпті, әсіресе телефонға қатысты тыйымды күшейту керек деп санайды сенатор Бибігүл Жексенбай. Мектеп оқушыларына 9-ші сыныпқа дейін бе телефон, смартфон ұстауға рұқсат бермеу керек. Өйткені телефонның өздерінің сол бір-бірлеріне көрсететін қысымды түсіріп, жаю, өздеріне бір жеңіл абырой жинау, жеңіл бір мақтаныш сезімін көрсету мақсатында оны пайдаланатындар бар. Депутаттар енді мектептегі буллинг мәселесін үкіметтік деңгейде көтермекші. Себебі статистика жылына кемі 10 жас өспірім қатарластарының мазақ қылып, ортада беделін түсіруінен өмірімен қоштасып жатқанын көрсетіп отыр. Айжан Шамшидин, Ұлағат Мерғалиев, КТК Астанадан.